Қытай астанасын тағы да қою түтін басты. Соның салдарынан тұрғындардың денсаулығы сызат беріп, жұрт көшеде бетперде киіп жүруге мәжбүр. Мұндай күндер қаладағы құрылыс алаңдары мен зауыттар уақытша жұмысын шектейді. Бейжіңде ауаның ластану көрсеткіші 400 бірліктен асып кетті. Осыған орай науқастар мен қарияларға және балаларға үйден шықпауға кеңес берілді. Бейжің түтінге тағы да тұншықты. Бүгін ауадағы зиянды қалдықтардың мөлшері текше метріне 400 микрограммнан асты. Бұл дегеніміз жүрегімен өкпесі ауыратындар ғана емес, дені сау адамдардың өзіне өте зиян деген сөз. Бүгінде Қытайдағы ауаның ластану деңгейі ғарыштан көрінетін болған. Әдетте Қытай астанасындағы көрініс мынандай. Бірақ күз бен қыс мезгілінде бейжіңдіктер түтіннен көз ашпайды. Бүгінде сол. Жолда 2000 метрге дейінгі аралық көрінбей, қаладағы ондаған автомагистраль жабылды. Қою түтінмен күрес биліктің бас ауруына айналғалы біраз болды. Олар үнемі журналистерді жинап, жағдайды реттеу үшін барынша тырысып келеміз деп есеп беруде. Ауаны тазарту қолдан келмейді емес, келеді. Біз бұл тұрғыда біраз жұмыстар атқардық. Оны өздеріңізде білесіздер. Келешекте атом энергетикасына көшу керек. Көмір пайдалануды біртіндеп болсын азайтамыз. Өткен жылы Қытай үкіметі ауа ластануымен күрес жүргізу үшін 1,6 миллиард доллар ақша бөлетін мәлімдеген болатын. Тіпті қаңтар айында Бейжің мэрі қолдануға болатын көмір көлемін де барынша азайтты. Бірақ қала тұрғындары нәтиже шамалы дейді. Бұл түтін кімді де болса алаңдатады. Билік тарапынан нақты шаралар қабылданса екен дейміз. Ал голландиялық өнертапқыш Бейжіңнің түтін басқан аспанын әлемдегі ең үлкен шаңсорғышпен тазаламақ. Дан Росгард бастаған бір топ инженер қауіпсіз әрі қуат үнемдегіш құрылғы ойлап тапқан. Жер астына қойылған жез құрылғы оң зарядты электростатикалық өріс қалыптастырады. Кем дегенде 10 нанометр бөлшек оң заряд алады да жерге тұйықталады. Зиянды қалдықтар осылайша жинақталадымыз. Бұл жоба биыл Бейжіңде сынақтан өткізілмек. Қытайдан Нұрбек Бекен, Жаңсүй, Бейжің.